Қайырлы күн, құрметті достар. Біз бүгін present perfect tense деген грамматикалық шақты аламыз. Бұл шақтың өзіндік ерекшелігі бар. Қиындық демей қойын, өзіндік ерекшелігі бар. Енді мен сіздерге ресми ереже емес, қарапайым тілмен түсіндіруге тырысам. Менің сабақтарым мақсаты өзі қиын ережелерді қарапайым тілмен түсіндіру. Көмегі болар деген үміттемін. Яғни, present perfect tense, орысша настоящее совершенное время деп аталады. Қазақша мен оның баламасын таппадым. Егер де үздік баламаңыз болып жатса, пікірге жазыңыз, біз оны қуана-қуана қабылдаймыз. Яғни, бұл қандай шақ? Яғни, сіз сөйлеп тұрған мезетке дейін аяқталған нәтижесі бар іс-әрекет. Өткен шақта орындалған іс-әрекеттің осы шақпен, яғни сіз сөйлеп тұрған уақытпен байланысы бар. Яғни, өткен шақта қандай да бір іс-әрекет орындалды, қашан орындалғаны маңызды емес. Бірақ оның нәтижесі маңызды. Мысалы, сіз өткен шақта көп жаңа сөз жаттадыңыз, е? Сіз бір тіл үйреніп жүрсіз, көп жаңа сөз жаттадыңыз. Қашан жаттағаныңыз маңызды емес. Сіз сөйлеп тұрған кезде сол жаңа сөздерді жатқа айта аласыз. Сол нәтижесі маңызды. Немесе басқаша айтқанда, келесі бір белгісі, іс-әрекет өткен шақта әлі бітпеген уақыт мерзімінде орындалды. Яғни, бүгін осы аптада, осы айда, осы жылы сіз қандай да бір іс-әрекет орындадыңыз, осы апта, жыл, ай бітпей жатып, сіз сол іс-әрекет туралы айтып тұрсыз. Сол кезде біз present perfect tense-ті қолданамыз. Мысал үшін, сіз дүйсенбі күні спортзалға бардыңыз. Ол туралы жұма күні айтып тұрсыз. Бірақ апта әлі біткен жоқ. Осындай жағдайда present perfect tense қолданамыз. Немесе, сіз 2018 жылдың ақпанында бір іс бастадыңыз. Ол туралы сіз 2018 жылдың маусымында айтып тұрсыз. Бірақ жыл әлі біткен жоқ. Осы жағдайда present perfect қолданамыз. Дегенмен де present perfect-тің үстеулері бар. Қалай айтсам болады, өзінің белгілері бар, е? Өткенде де өткен шақтың белгілерін сізге айтқам, сол сияқты present perfect-те де сөздер бар. Сөйлемнің present perfect-ті тұрғанына ымдайтын. Олар қандай сөздер? Олар today деген сөз. Бүгін, this week осы аптада, this month осы айда, this month. Одан кейін this year. Осы жылы немесе биылғы жылы. Енді әдеттегідей present perfect tense шағына сөйлем құрағанда ағылшын тілінде екі түрлі етістіктің түрі бар екен, сіздер білесіздер, е? Бұрыс етістік және дұрыс етістік. Дұрыс етістікке біз ed жалғауын қосамыз, ал назар аударыңыз, бұрыс етістіктің арнайы тізімдері бар. Біз сол тізімнен үшінші түрін аламыз. Есіңізде болса, қарапайым өткен шақта біз бұрыс етістіктердің арнайы тізімінен екінші түрлерін алғанбыз, ал қазір present perfect tense болғанда біз үшінші түрін аламыз. Өздеріңізге айтқанмын, интернетте көп ақпарат бар. Солардың бірі ретінде өткенде сілтеме бергенмін. Интернеттегі бір ақпараттың көзіне сондағы етістіктерге тоқтала кетеге be, was, were, been болу. Present perfect tense-те been-ді аламыз. Келесі, do, did, done, still. Present perfect tense-те done-ді аламыз. Take, took, taken, алу. Бізге taken керек. Go, went, gone, бару, gone-ді аламыз. Give, gave, given, беру, given-ді аламыз. Present perfect tense болса, past indefinite болса, gave деген формасын аламыз. Екінші түрі. Келесі, have, had, had. Екінші мен үшінші түрі бірдей, бірақ та шатаспас үшін біз өзімізге белгілеп қойық, үшінші түрін аламыз. Бір заттың иесі болу. Yeah? Read, read, read. Оқу, осы сөзге мән беріңіз. Үш түрі де бірдей жазылады. Жазылғанда мән берсеңіз. Бірақ айтылуында ерекшелік бар. Бірінші түрі оқу, read деп оқылады, кішкене созамыз. Екінші және үшінші түрін read, read деп айтамыз. Бізге үшінші түрі керек. Келесі, жазу, write, wrote, written.
Present perfect tense үшін written деген формасын аламыз. Past indefinite есіңізде болса, қарапайым өткен шақта wrote деген формасын алғанбыз. Және соңғы етістік break, broke, broken. Present perfect tense түрінде бізге broken деген формасы келеді. Сындыру, шағу. Осымен present perfect, яғни настоящее совершенное время. Present perfect шағын сіздерге таныстыру сабағы осымен аяқталды. Келешек сабақтарда біз мысал келтіріп, әртүрлі сұрақтар қойып, сөйлемді ұрғырап үйренеміз. Бүгінге сабақ осымен тәмам, сау болыңыздар.